Assalamu alaikum ardakt ağayın, qayırlı gün qadırlı telekörmen, Qostanay arnası Talanttayım bağdarlaması әдеттегідей тікелей желіде сағат тілі 12:00-де көрсетуде. Демек алдағы 1 сағат көлемінде біз міндетті түрде сіздермен боламыз. 60 минут көлемінде біздің арнаға қосылыңыздар, бізбен бірге болыңыздар, қоңырау шалыңыздар, Talanttayım бағдарламасына ат салсыңыздар, біз сіздерді шақырамыз. Тізгіндемен Бағдат Тобылбай 543904, қаламыздың коды 8714. Дәл осы байланыс телефондары арқылы арнамызға қоңырау шалып бағдарламамызға ат салсаласыздар. Ойынымыздың шарты өте оңай, бар жауап қолдарыңызға телефондарыңызды алып қоңырау шалсаңыздар жеткілікті. Сыйқырлы 6 санды терсеңіздер болғаны міндетті түрде тікелей желі аясына түсесіздер, біз сіздермен бірге сұхбаттасып дидарласып ұяшықтарды ашып әуендерді тыңдап мейлінше қолымыздан келген ақпарат беріп көмектесетін боламыз. Сол себептен де қатысам дейтін жандар болса міндетті түрде арнамызға қоңырау шалыңыздар. Жаз мезгілі өз мәресіне жақындап жетіп келе жатыр. Уақыт деген зымырап өтуде, бар жоғы 2 апта ғана қалды. Жаздың қалай өтіп кеткенін білмей де қалды. Көзді ашып жұмғанша барлығы да зымырап өтуде. Мезгіл ғана емес, жалпы өмірдің өзі де тез қадамдармен алға қарай басып келе жатқан сыңайлы. Сол себептен де баршаңызды дәл осы бір тамаша жылы күндермен ләззат алуға, рахаттануға шақырамыз. Міндетті түрде дәл осы жаңа жылдық демалыстарда міндетті түрде жақындарыңызбен, ағайын туыс бауырларыңызбен бірге боласыздар деген ниеттеміз. Ал қыркүйек айынан бастап оқу да, көбінде жұмыс та, барлығы да бастау алатын болады. Енді біреулер мектеп табалдырын енді аттаса, енді кейбіреулер жоғары оқу орны түсіп жатады, ал біреулері алғаш рет өзінің жұмысына барады. Сол себептен де әркімнің өмірдегі қадамы әртүрлі, бірақ дегенмен де барлығына біз сәттілік тілейміз. Бүгінгі күндеріңізде сәтті, жақсы, жағымды өтсін. Әдеттегідей бағдарламамызда әуезді әнмен бастаймыз, одан кейін міндетті түрде жүздесеміз. Бізбен бірге болыңыздар.
Әнім солай қыздар-ау деп ән шырқаған ғалымжан Жолдасбай болады. Нәрине тамаша туында ел аузына жүрген халық әуендерінің бірі деп айтсақ болады. Сол себептен де ардақтаған көңіліміз көтеріңкі болады деген ниеттеміз. Қазіргі енді түс уақыты түскі асқа жақындап келе жатыр. Сол себептен дастархан басына жайып жатқан көрермендерімізге астарыңыз дәмді болсын дейміз. Міндетті түрде Қостанай арнасын қосып отырыңыздар, тамашалаңыздар, арнамызға хабарласып, бірден 15-ке дейінгі ұяшықтарын кез келген таңдап, ішіндегі берілген әуендерді тапсырмалар сұрақтарымызға дұрыс жауап бере отыра келесі кезеңдерге өтуге мүмкіндік аласыздар. Оның шарттарын түсіндіре кетейік. Әуенді байқау 15 ұяшық, бірден 15-ке дейінгі сандар. Кез келген таңдайсыз, ішін ашамыз, қандай тапсырма берілгендігін көреміз. Ал тапсырманың саны әртүрлі болмақ. Бұл қазақ тіліндегі әуендер, орыс тіліндегі әуендер, шетелдің туындылары, ретро әндер, сонымен қатар міндетті түрде қазіргі заманауи әуендер де тап болып қалуы мүмкін. Сонымен қатар халық әндеріне де классикалық туындыларға да өзіміздің ұлттық халық әндеріне сонымен қатар күйлерімізге де тап болып қалуыңыз әбден ықтимал. Танымал тұлға, мақал мәтел сынды ұяшықтарымызды жүздеседі. Сол себептен де барлығына да сіздер дайын болсаңыздар міндетті түрде төменде көрсетілген байланыс телефондары арқылы арнамызға қоңырау шалсаңыздар болады. Біз міндетті түрде алғашқы кезеңдерде сіздерге ақпарат беріп көмектесетін боламыз. Бар жоғы 3 ұяшықты ашып жеңімпаз атансаңыз сый сияпатыңызды табыс ететін боламыз. Ал егер де сіз Қостанай қаласынан болмасаңыз, яғни өзге бір облыстардан, өзге қалалардан біздің арнамызға қоңырау шалып жеңімпаз атансаңыз, міндетті түрде өзіміздің сыйлығымызды, дұғай-дұғай сәлемімізді әуенмен жеткізетін боламыз. Сол себептен де арнамызға хабарласыңыздар, міндетті түрде қатысыңыздар. Жалпы бағдарламаның ең негізгі мақсаты көңіл күйді ретке келтіру, көтеру, күндеріңіздің екінші жартысына дейін бір жақсы екінші дем беру. Сол себептен де біз міндетті түрде сіздердің қоңырауларыңызды қабылдайтын боламыз бүгінде бағдарлама аясында. Сонымен қатар ардақтаған естеріңізге сала кетейік, келесі аптадан, яғни 23 тамыздан бастап Talent Time бағдарламасының уақыты өзгермек. Бұған белгілі бір себептер бар, яғни қазіргі 12:00-де емес, енді Talent Time бағдарламасы таңертеңгілік 10:00-де сіздермен бірге болмақ. 1 сағат көлемінде әдеттегідей 11-ге дейін біз міндетті түрде сіздермен боламыз. Менің әріптесім Анастасия да болады. Сол себептен де орыс тіліндегі, қазақ тіліндегі Талант Таймына қатысамын десеңіздер, мархабат, міндетті түрде қоңырау шалып қатыссаңыздар болады. Уақыт өзгереді, себебі өте оңай. 12:00-де енді жаңа бағдарлама телекөрермендерімізге жол тартатын болады. Түскі уақытта тобыл тынысы деп аталады. Таңертеңгілік шығатын тобыл таң бағдарламасының орнына дәл қазір осы бағдарлама сіздерге міндетті түрде келесі аптада жол тартады. Жүргізуші ретінде дәл сол бағдарлама аясында сіздермен жүздесеміз, көптеген қызықты дүниелермен бөлісеміз деген ойдамыз. Сол себептен де әрбір күн сайын міндетті түрде 10:00-ден сағат 2-ге дейін Қостанай арнасын тамашалансаңыздар болады. Біз міндетті түрде дәл осы уақыт аралығында сіздерді тікелей желі аясында қуантатын боламыз. Talent Time-ға да қатыссаңыздар болады. Тобыл тынысы бағдарламасында қоңырау шалып өз ой пікірлеріңізді білдіре аласыздар. Сол себептен де қазіргі уақытта сіздерге жақын болуға тағы да бірнеше қадамдар жасалды. Біз жаңа маусымымызды көптеген тың дүниелермен бастайтын боламыз. Бұл қандай бағдарламалар болмақ, қандай дүниелер көрермендерімізге жол тартады, оның барлығын міндетті түрде біз сіздерге Қостанай арнасындағы аңдатпалардан көре аласыздар, жолдайтын боламыз. Сол себептен де жаңалықтың бәрінен құр қалмас үшін міндетті түрде біздің арнаны қосыңыздар. Ал егер де Қостанай арнасына қосылмайтын белгілі бір себептер болса, Қостанай.tv.kz қолдарыңыздағы мынадай ұялы телефондарыңыз арқылы кіріп тамашалап көруге әрқашан байланыста болуға мүмкіндік бар. Қостанай.tv.kz ресми сайт, кіріңіздер, өздеріңіздің сүйікті бағдарламаларыңызды тамашалаңыздар. Онлайн режимінде қайталау нұсқасында мұрағат бөлімінен осыдан бір 5-6 жыл бұрын шыққан бағдарламаларды тауып қарап тамашалау мүмкіндігі бар. Еске түсіруге дегендей өткенде, сол себептен де міндетті түрде барлық жағынан біз сіздермен байланыста болуға қарастырғанбыз. Міндетті түрде өздеріңіздің ой пікірлеріңізді де сіздер әлеуметтік желі аясына жазып қалдыра аласыздар. Facebook, ВКонтакте, Twitter, Instagram дәл осы желілер ашық. Қостанай арнасы деп терсеңіз жеткілікті. Әрқашан байланыста болуға, сұрақтарыңызға жауап беруге, ұсыныстарыңызды қабыл алуға, белгілі бір бағдарламада көргіңіз келетін қонақтары да жазып қалдырсаңыздар болады. Өзіңіздің бір ойыңызда жүрген сұрақтарды да жолдасаңыз, біз міндетті түрде сізбен бірге байланысқа шығып, туындаған сұрақтарыңызға бірге жауап іздеуге тырысатын боламыз. Ал Talent Time бағдарламасы аясында біз міндетті түрде уақытты өзгерткенмен қарқынды төмендетпейміз, яғни үдете түсеміз деген ойдамыз. Сол себептен де міндетті түрде біздің арнамен бірге боласыздар деген ниеттеміз. Дәл қазір кезекте әуез дәнге
берейік. Әзірге көрермендеріміздің қоңырауын күтудеміз. Ендеше құлақта әсемен кетірейік, одан кейін жүздесеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Қайталаймын қасымда жүрген соң биіктігіңді де көп байқамаймын соқтырса да қатал күндер ызғарын қабағыңды маған мүлде бұзбадың жүзікпен емес біз жүректерімізбен біргеміз жаным ханшайым амау жүрегім менен ошағымның иесі Şanırağım men şattığımın kiyesi Islık sezim men ünsüz gana süyesin Hanşayım amal Bağımdı menin jalgız özün eseler Bağımın gülü bolıp bağıt keşe ver Bağana jetpe jatsam eger geygezde Sen geşe gör Basımdı da özün türge süyregen Bir adam beni sendey süymegen Tilegim sol gana Ömürlük bizlerde Bölmesin degen Hanşayım amal Jüregim menen oşağımın iyesi Şanırağım men şattığımın kiyesi Islık sezim men ünsüz gana süyesin Hanşayım amal Bağımdı menin jalgız özün esine Bağımın gülü bolıp bağıt keşe ver Bağana jetpe jatsam eger geygezde Hanşayım amal Jüregim menen oşağımın iyesi Şanırağım men şattığımın kiyesi Islık sezim men ünsüz gana süyesin Hanşayım amal Bağımdı menin jalgız özün eseler Bağımın gülü bolıp bağıt keşe ver Bağana jetpe jatsam eger geygezde Sen keşe gör La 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 Қосын арнасы Талантайм бағдарламасы тікелей желі аясында әуезенің рағымен біз бағдарламамыз әрі қарай сабақтаймыз және де алғашқы болып хабарласын көрерменімізде табылған екен қабылдауға әзірміз қайырлы күн сіз тікелей эфирдесіз қайырлы күн таныс болайық есіміңіз есімім Бауыржан болыс қай жақтан хабарласыңыз Қостанай қаласынан бүгін күйіңіз қалай ақырында бір Бауыржан мырза жаз мезгілі қалай өтеді сіз үшін жұмыстамыз Жұмыста? Жұмыспен өтуде ма? Е, е. Еңбек демалысын шыққан жоқсыз ба әлі? Шығып келдім жартайға. Аха, қалай болды демалыс? Үйде. Карантинге шыға алмадым. Әрине, дұрыс. Дайымыз ба? Дайымыз. Ал көрейік ендеше. Яшықтандау ертеңізде бірден 15-ке дейінгі санның кез келгенін таңдасаңыз болады. Үшінші шықты білейік. Үшінші тапсырмасын білейік. Үшінші ашық до ре ми деп аталады. Бауыржан мырза дәл қазір әнге кезек береміз. Бірге тыңдап көрейік. Одан кейін барып сіздің жауабыңызды қабылдайтын боламыз. Әннің атауын я болмаса орындаушыны айтсаңыз жеткілікті. Ендеше құлақ түрейік.
Son men? Javobum dayın. Men de kabıldauğa hazırmın. Ғазизхан Шекербековтің орындауындағы «Сен жетіспей тұрсың» деген ән. Нақтары соңғы жауыңыз ба? Иә, сенімді түрде. 100%. Жақсы, нұсқаңызды қабыл алдық. Ғазизхан Шекербеков «Сен жетіспей тұрасың» дейтін жауапты бердіңіз. Және де берген нұсқаңыз 100% әрине дұрыс. Экранға ендеше назар аударайық. Şeker baktım, kormetim ma özünde. Kitim bir görmeye aşk kormet. Mana o bir gem dünyede. Şitsiz bir gün aşkım çok, aşkım çok. Demagogi, вот этот баграм жез. Әрине, берген жауабыңыз дұрыс болды. Ғазизхан Шекербеков «Сен жетіспей тұрасың» деп аталатын әуезді әні болатын. Алғашқы кезеңнен өтуге көмектесті. Ендеше екінші кезеңге аяқ басамыз. Яшықтан да еркіңізде. 8-ші. 8 тапсырмасын білейік. Сегінші ашық әсем ән деген атауда жоғарыдағыдай дәл қазір әнді тыңдаймыз. Одан кейін барып сіздің жауабыңызды қабылдайтын боламыз. Ойынымыздың шарты дәл солай. Туынды таныс біліп жатсаңыз, міндетті түрде жауап қайырасыз. Ендеше бірге тыңдап көрейік. Сонымен Бауыржан Мырза, бұл көңілді әуен қандай ән болды екен, таныс па сізге? Тағы бір тыңдасам болады ма? Мүмкіндік бар, әрине, тағы да тыңдап көрелік. Сонымен кімнің туындысы болуы мүмкін? Өте танымал әуендердің бірі. Әсіресе әншісі танымал деп айтуға толық негіз бар. Дәл осы бір той саласына жақын әуендерді жиі жазды. Өте жеңіл әуендерімен есте қалған әнші болып табылады. Анау «Еле жеңге» деген әнге ұқсайды екен. Кім орындайды білеміз бе? Асхат Тарғын. Асхат Тарғын. Сонымен бірақ күмән бар, одан басқа жауап жоқ. Күмән болса да басқа нұсқа жоқ болғасын, осы бір жауапты қабылдаймыз ба? Сөйтейік. Сөйтейік, иә. Бейлежинге Асхат Тарғын дейтін жауапты алға тарттыңыз. Жалпы карантинға дейін дәл осы туынды өте жақсы тойханаларда шырқалып еді. Берген нұсқаңыз әрине дұрыс. Бейлежинге Асхат Тарғын экранға назар аударайық. Әрине, Бейлежинге Асхат Тарғын берген нұсқаңыз дұрыс болды. Екі кезеңнен сүрінбей өттіңіз, құттықтаймыз. Ақтық мәреге де келіп жеттік. Енді үшінші кезеңде қандай ашық таңдаймыз, Бауыржан Мырза? 14-ші ашық. 14 тапсырмасын білейік.
14-ші ашы «Құлақтан кіріп бойдалары» деген атауда Абай атамыздың тамаша өлең жолы қаншалықты бойымыз алады екен, дәл қазір бірге тыңдап көреміз. Ақтық мәреш үшінші кезең, егер дұрыс жауап беріп жатсаңыз, жеңіске қол жеткізесіз. Ендесе сәттілік тілейміз, бірге тыңдайық. Сонымен. Егер де жеткіліксіз болып жатса, тағы да тыңдауға мүмкіндік бар сізде. Тағы тыңдап көрейік. Сол мүмкіндікті қолданайық әрине. Сонымен? Мен сені жақсы көрейін, сол әуенге ұқсайды. Сол әуенге ұқсайды. Кім орындайды білеміз бе? Бұрында жүректер квартетінде болған. Бағлан, қателес, Бағлан. Бағлан Әбдірайымов. Мен сені жақсы көрем. Ақтары, соңғы жауабыңыз ба? Әуен ұқсағасын осында бір жауапты алға тарттыңыз, және берген ұсқаныңыз біз қабылдаймыз. Жігіттер квартетінің мүшесі Балан Әбдіреевтің орындауындағы «Мен сені жақсы көрем» деп аталатын туынды. Берген ұсқаныңыз әрине дұрыс, жеңіс құтты болсын. Экранға назар аударайық. Мен сені жақсы көрем, жаралы тағдырың. Әрине, мен сені жақсы көрем деп аталатын тамаша әсем ән Балан Әбдіреймовтың орындауында, халық аузында, ел арасында, оның ішінде қазір уақытта әлеуметтік желіде жастардың арасында өте жиі тыңдалатын әуен жеңіске жетеледі. Жеңісіңіз үшін жүректен құттықтаймыз. Әл-Фараби даңғылы 126 Қостанай арнасының есігі ашық. Келіңіз, міндетті түрде сый сияпатыңызды сізге табыстайтын боламыз. Ардақтаған алғашқы жеңімпаз анықтап үлгердік. Сіздерді міндетті түрде жеңіс жолын жалғайсыздар деген ойдамыз. Хабарласыңыздар 54 39 04, қаламыздың коды 87 14 2. Еш қорықпаңыздар, ішкі өздеріңіздің бір музыкалық интуицияларыңызға сүйене отырып әуендерді тыңдай отырып жеңіске жетуге болады. Ал мен өз тарапымда сіздермен бірге боламын, міндетті түрде жақтасам, міндетті түрде қолымнан келгенше ақпарат беріп көмектесетін боламын. Енді дәл қазір кезекті әсеменге берейік, одан кейін жүздесеміз. Бізбен бір болыңыздар. Басқаным болма бақылсы, қолыма қонша аққысым, қолыма қонша аққысым.
Сынырлаған күлкімен, айда жүзді көркімен, ерітесің жанымды, балдай тәтті сөзінмен, қызғанамын өзгеден, бақытты бол кезіккен, жеткіз алмай сөзбенен, жырарнадым сезіннен. Жымия күліп еркелеп, жанымды менің баурайсың. Сыйладың маған шын бақыт, жаз гүлінде гүл бақыт. Мәңгілік болсы шаттығым, сенсің жаным дәруім. Басқаның болма ғашығым, тек мендік болшы асылым. Басқаның болма бақысы, қолыма қонша аққысым. Қолыма қонша аққысым. Сынырлаған күлкімен, айда жүзді көркімен, ерітесің жанымды, балдай тәтті сөзінмен, қызғанамын өзгеден, бақытты боп кезіккен, жеткіз алмай сөзбенен, жырарнадым сезіннен, жырарнадым сезіннен. Сынырлаған күлкімен, айда жүзді көркімен, ерітесің жанымды, балдай тәтті сөзінмен, қызғанамын өзгеден, бақытты боп кезіккен, жеткіз алмай сөзбенен, жырарнадым сезіннен. Өткенде еске сүретін бір тамаша әндердің бірі болатын еді. Әрине, міндетті түрде әлеуметтік желіден дәл осы туындыны тауып тыңдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Бізде хабарласқан тағы да кезекті көрермен бар екен. Қабылдай, қайырлы күн. Қайырлы күн. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Көңіл қалай? Жақсы. Өзің? Жақсы. Дайынбыз ба? Дайынбыз, көрейік. Ал, көрейік, ұяшық таңдаңыз. Бесінші ұяшықты таңдайын. Басқасын таңдамаймыз ба? Басқасы 11-ші ашықты таңдайын. 11? Аха. Жақсы, ал, көрейік. Мың бір мақал. Мақал мәтел жалғастыру керексіз. Құс балапаны үшін торға түседі, екінші жалғасы қандай? Әріптесер, мақал мәтелді экранға берсеңіздер. Бұның екінші жалғасы қандай нәрсеге бұның қатысы бар? Адам мен балаға. Адам мен балаға, иә. Құс балапан үшін торға түседі. Атасы. Атасы баласы үшін. Даңға түседі ма? Ойласып көріңіз. Құс балапан үшін торға түседі. Атасы бала үшін. Так. Қаз. Енді құс торға түскен кезде азаптанатыны қиналатын белгілі. Мақалдың екінші жалғасында да дәл сондай бір мағына бар. Балапан құтқару мақсатында құс азаптанады, қиналады. Атасы баласы үшін де дәл солай. Сонымен? Сонымен. Жоқпын, білмедім жауабын, өкінішке орай. Естімеген мақал екен. Арнамызға хабарласқаныңызға рахмет, өкінішке орай. Мирас мырза бүгін алғашқы кезеңінде аса алмадық, бірақ дегенмен де еш мойымаймыз міндетті түрде. Біз сіздің қоңырауыңызды бейсенбі күні күтеміз тікелей желі аясында. Ардақтаған, ал мен сіздердің естеріңізді тағы да сала кетейін. Таланттайын бағдарламасы дүйсенбіден бастап сағат 10:00-ден сіздерге жол тартатын болады. Бір сағат көлемінде, яғни 11-ге дейін біз сіздермен бірге боламыз. Ал 12:00-де тобыл тынысы бағдарламасы телекөрермендерімізге жол тартпақ. Сол себептен де ұмытпаңыздар, міндетті түрде таңертеңгілік 10:00-ге
кезінде біздің арнаны қосып, тамашалап, бағдарламамызға атсалыстыра аламыз. 11-ші яшқа сұрақ белгісін қойдық. Егер де мақал мәтел сіздерге таныс болып жатса, хабарласып жауап беріп келесі кезеңдерге өте аласыздар. Құс балапаны үшін торға түседі, атасы баласы үшін бір тағы да екі сөзі қалды. Егер де біліп жатсаңыздар, мархабат, қоңыр шалыңыздар. Ел аузында жүрген мақал мәтелдердің бірі, әсіресе ауылда, елді аймақтарда абыз ақсақалдардың аузынан жиі естілетін мақал болып табылады. Хабарласқан көрермен бар, бәлкім дұрыс жауапты білер. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Таныс болайық, есіміңіз? Асқар. Асқар мырза, көңіл күй қалай? Жақсы. Яшты таңдаңыз? Қазір Қарағандыдамын. Әрине. Үш яшықтан ашылды бізде. 3, 8, 14, 11-ші яшық сұрақ белгісінде. 12-ші. 12 тапсырмасын білейік. Ән құдірет деген атауда 12-ші яшық. Асқар мырза, дәл қазір әнді бірге тыңдаймыз, одан кейін барып сіздің жауабыңызды қабылдаймыз. Әннің атауын не болмаса орындаушыны айтсаңыз болғаны. Сонымен? Тағы да бір тыңдап көрейік. Әрине, тыңдап көрейік. Сонымен? Том орындай ма, жалғыз әнші орындай ма? Жалғыз әнші орындайды. Ер адам ба, әлі ер адам ба? Ер азамат. Қазақ эстрадасының жарық жұлдызы? Жалғыз әнші, е? Жалғыз әнші әрине, топ емес. Бірінші әріпін білуге білсем бола ма? На әріпі. Мендеев нұсқа болып тұр. Нұрлан Әлімжан, немесе Нұрболат Абдуллин. Сонымен, енді қайсын таңдаймыз? Осының үшінде өтіру жауап бар ма? Мүмкін болуы. Таңдау еркіңізде. Бұл әнші киноға түсісті ме? Дәл солай. Актер болса, Нұрлан Әлімжан. Есіңізге салайын, Нұрболат Абдуллинді сериалға түскен болатын. Қазақстан ұлттық арнасынан сериал болды. Ол жерде Нұрболат Абдуллин тамаша рөлді сомдаушы. Сол себептен айтқан екі әншіңіз де киноға да түсті. Ән де орындайды. Ол жас әнші е? Иә, дәл солай. Онда Нұрболат Абдуллинді таңдайық. Нұрболат Абдуллин. Иә. Нақты әрі соңғы жауабыңыз ба? Иә. Нұрлан Әлімжан емес, иә? Жоқ. Жақсы. Нұсқаңызды қабыл алдық. Нұрболат Абдуллин. Әуеннің аты ауылдың адамдары орындайтын, әрине өзіңіз айтқан Нұрболат Абдуллин экранға назар аударайық. Аунағам көрпе құмға, асығам соған қарай. Анашым тентек ұлға, жүрмеген алаңдамай. Ауылдың адамдарай, адалдан да адалдарай. Баратын жалғыз төрем, барам деп
барламай баратын жалгыз түрүм барам деп хабарламай. Әрине ауылдың адамдары деп аталатын бір тамаша әуені Нұрболат Абдуллиннің орындауында құттықтаймыз. Алғашқы кезең сізге бағынды. Асқар Мырза, ендеше екінші кезеңге қадам басамыз. Ұяшықтандаңыз. Бірінші ұяшық тапсырмасын білейік. Birinci yaşta da en jasırıngan, yani siz bilesiz degen oydan orında uşun, ya bulmasa əvininin atın, dəl qazır onunla birge tekser etin bulamız. Əvinge kezek bire, odan gen nusqanızı qabıl alamız. Әрине мүмкіндік береміз, әртпестер кішкене ұзағырақ берсеңіздер әуенді. Әуенді тағы да берсеңіздер, әртпестер. Жеке орындаушы нәзік жандары орындайды. Маған бір нос қабылып тұр. Ол папа, папа деген ән. Сенімсіз бе? Е. Бұл нәзік жандары дуэтте ән шырқайды өте көп. Бұл Дана Кентай емес бе? Нұсқаңыз Дана Кентай. Ие. Сенімсіз бе? Басқа ой жоқ па? Дуэтте кім ән шырқауы мүмкін? Бірінші әріпі білуге бола ма? Есімінің бірінші әріпі Ә. Я болмаса А. Так. Енді қазақ тіліне айтатын болсақ, Ә әріпінен басталады есімі. Фамилиясы да, яғни тегі де Ә әріпіне. Так, бұл папа әні. Әнің атауы? Папа. Папа, нақтары соң жауыңыз ба? Е. Жақсы, нұсқаңызды қабыл алдық, және де берген жауабыңыз әрине дұрыс емес. Арнымызға қоңырау шалғаныңызға рахмет, бірақ дегенмен де сіз мүлт кеттіңіз. Жоқ, бұл әйгер Мамырованың орындауындағы туынды емес, дуэтте жиі ән шырқайды деп айттық. Есімін де тегі де әріпінен басталатынды тілге тиек еттік. Ардақтаған жауап нұсқа болып жатса, міндетті түрде алғашқы ұяшықты ашуға мүмкіндіктеріңіз бар. Ал әзірге біз кезекті құлақтан кіріп ойдалатын Әсеменге берейік, одан кейін жүздесеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Ақылымды билеуді, күйіп тұрып күймеуді, жылап тұрып күлуді, сүйіп тұрып сүймеуді, сезімге бас емеуді, ұнатасың ба, ұнатасың, ұнатасың, ұнатамын мен де сені, жұбатасың, жұбатасың, қалпың менен кешеді. Аямаған атты,
kusun, hayrılmaydın haklısın. Sonun ışın, sonun ışın, tertisin sen tertisin. Sonun ışın, sonun ışın, tertisin sen tertisin. Жүрегіңе күн беуді, жан-жараңды жең беуді. Танып тұрып танымай, көріп тұрып көрмеуді. Сеніп тұрып сенбеуді, ұнатасың ба? Ұнатасың, ұнатасың, ұнатамын мен де сені. Жұбатасың, жұбатасың, қалпың менен кешегі. Аялаған аққұсым, hayrılmaydım haklısın. Sonun ışın, sonun ışın, tertisin sen tertisin. Sonun ışın, sonun ışın, tertisin sen tertisin. Қарақаттай көзіңді, көзіңдегі сезімді. Сүйем деген сөзіңді, айтып тұрып айтпауды. Айтқаныңнан қайтпауды. Ұнатасың ба? Ұнатасың, ұнатасың, ұнатамын мен де сені. Жұбатасың, жұбатасың, қалпым менен кешегі. Аялаған аққұсым, hayrılmaydın haklısın. Sonun ışın, sonun ışın, tertisin sen tertisin. Sonun ışın, sonun ışın, tertisin sen tertisin. Ayalakan aklısın, hayrılmaydın haklısın. Sonun ışın, sonun ışın, tertisin sen tertisin. Sonun ışın, sonun ışın, tertisin sen tertisin. Бағдарламамыз әрі қарай сабақтаймыз. Хабарласқан кезекті көрерменіміз бар. Қайырлы күн, сіз тікелей желдесіз. Алло, сіз байланыстасыз. Байланыс үзіліп кеткен сыңайлы. Тағы да арнамызға хабарласуыңызды сұраймыз. 54-39-04, қаламыздың коды 87-14-2. 10 минуттай уақытымыз бар екен. Әлде болса, бір жеңімпазды анықтап үлгеруге, қоңырау қабылдауға мүмкіндігіміз бар. Сол себептен де атсалсам дейтін жан болса, міндетті түрде хабарласса болады. Біз қуана-қуана қоңырауыңызды қабылдайтын боламыз. Тағы да ардақтаған естеріңізге сала кетеміз. Айтудан, қайталаудан жалықпаймыз. Таланттайм бағдарламасы дүйсенбі күнінен бастап, яғни 23 тамыздан сағат 10:00-де сіздерге жол тартады. Уақытын шатастырып алмаңыздар. 12:00-де тобыл танысы бағдарламасы сіздермен бірге болмақ. Міндетті түрде екі бағдарламада қоңырау шалып қатыссаңыздар болады. Хабарласқан көрермен табылды. Қайырлы күн. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе, бағдарламасы? Сәлеметсіз бе, Леонора ханым, көңіліңіз қалай? Көңілім тамаша, бүгін жеңем деп ойлаймын. Сіздікі қалай көңіліңіз? Жақсы. Рахмет. Сізге сәттілік тілейміз. Ал көрейік, ұшықтандаңыз. Танағы мақалға жауап деген бірінші. Мақал мәтел 11-ші ұшық бізде. Құс балапан үшін торға түседі. Ата баласы үшін азапқа түседі. Нақтары соңғы жауабыңыз ба? Нақ жауап. Құс балапан үшін торға түседі, атасы баласы үшін азапқа түседі. Әрине, берген жауабыңыз дұрыс, құттықтаймыз. 11-ші яшық сұрақ белгісіне тұрған яшықта таба білдіңіз. Ендеше, екінші кезеңге көшейік. Яшықтан даңыз. Құс азаптаған яшықты. Бірінші яшықты көреміз ба? Асқарымызда тұрттады ғой сол яшықты. Сонымен? Асқарымызда айтқан яшық. Енді ал көрейік, бірінші яшық. Әнің атын әншіні айтамын. Тыңдаймыз ба енді? Бірде тыңдап көрейін бірақ. Жақсы, тыңдап көрейік, одан кейін жауабыңызды нақтылайсыз.
Sonumen? Bu anca menin süttü, anca nazirden de aru, Aliya Abeken, ölenin atı, Jalgandağı şanın gülüm basın da, ölenin de baydı. Küştü anca. Ahtar, sonu jawabınız ba? Ya, kanatın bitpen düetti oydan küştü anca. Tak jawab. Küştü olsa sizin jawabınızı bizde kabıl aldık. Erlene Aliya Abeken, Jalgandağı şanın gülüm de batılatınan ekranğa nazar aldırayık. Жалғандағы жаңгүлім деп ән шырқаған Әлия Бекен болат. Екінші кезеңнен де сүрінбей өттіңіз, құттықтаймыз. Ал үшінші кезең ақтық мәрде қандай яш ұстандаймыз? Бүгін жеңдірсем, құттықтардың мұқат мелес тәжірегі деп өттіңіз. Тағы да айтсаңыз, Әлия Бекен, даусыңыз кішкене нашарлау естіп тұрмызға? Бүгін жеңдірсем, Ислам Алтайғазың жүрегін деп өттіңіз. Мүмкіндік болса береміз. Егер бізде бұл әуен қоржынымызда болса, міндетті түрде тарту етеміз. Болмаса Қайрат Нұртас. Болмаса? Қайрат Нұртас. Қайрат Нұртас. Жақсы. Ал, бірінші жеңіске жетіп алайық, иә? Иә. Қандай ашылмаған? Ашылмаған 2, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 13, 15. Оныншы ашты көрейін. 10? Тапсырмасын білейік. Сексен тоқсан, оныншы яшық, бұл ретро әуен яшығы. Қазақ орыс я болмаса бір өзге шет тіліндегі әуен болу қолы әбден ықтимал. Мен сізге ешқалай көмектесе алмаймын. Үшінші кезеңде ойынымыздың шартына сай өзіңіз жауап беру керек. Сендіше бірге тыңдайық. Сонымен? Негізінде бұл нәзір жанды ауды ондайды, ә? Мүмкін. Орында мауда мүмкін. Шетелдік туынды? Топ ондай ма, сон айтшығы сұлан, топ-топ. Мүмкін. Тағы білді, тыңдап көреш. Білді, тыңдап көреш. Ал, мүмкіндік береміз, тыңдайық бірге. Сонымен? Мен де екі нұсқа оптым. Қандай? Біреуі Modern Token, әлі Сисекетш деген. Сисекетш, я болмаса Modern Token. Ал? Екеуінің ішінде бір жауап бар ғой, ә? Белгісіз. Мен сізге шығала көмектесе алмаймын, Әлия Нұрханым, өзіңіз таңдау керексіз.
Өкінішке орай бізде байланыс үзіліп кетті. Әлде болса, қоңырау қабылдауға қазірміз. Эленор ханым, міндетті түрде үшінші кезеңде хабарлассаңыз, біз әрі қарай жалғастыратын боламыз. Ал әзірге 10-шы ашыққа сұрақ белгісін қоямыз. Ардақтаған бар жоғы бір азынаулы уақытымыз ғана қалған екен. Бүгін де бағдарламасына көрермендеріміз атсалысып, мейлінше жеңісе қол жеткізуге тырысты. Бір ғана жеңімпазды анықтап үлгердік. Ал қалған көрермендерімізге айтарымыз, бейсенбі күні міндетті түрде тікелей желі аясында сіздермен жүздесеміз деген ойдамыз. Тізгінде болғанмен Бағдат Табылбай әрбір үйдің төрінде қостанай арнасы қосулы болсын. Сау саламатта болыңыздар. Altyazı M.K.